Астана такси сервис компаниясы нарықтағы бағаға бақылау орнатып, және бәсекелестікті шектеп отыр. Осындай деректер бойынша серіктестіктің қызметіне тексеріс жүргізілуде. Орта кәсіпкерлік нысанға 300 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынуы мүмкін. Бұл шамамен 700 мың теңге, деді тауар нарықтарындағы монополияға қатысты заңнаманы бұзу бөлімінің басшысы Дастан Сәмен. Сондай-ақ ол Астана такси сервис компаниясы 13 таксопаркпен бір тарифке келісет, және тасымал құнын бекітетінде сол серіктестік екенін жеткізді. Бірақ көлік жүргізушілер бірлестігінің өкілі мұнымен мүлде келіспейді. Мы проанализировав наши данные поездок наших клиентов, біз тұтынушыларымыздың бір бағыттағы сапарына талдау жасағанбыз. Такси құны әртүрлі болды. Олар әр таксопарктың тапсырысына сәйкес жүргізілді. Міне осы фактінің өзі тарифтің бірыңғай екендігін теріске шығарады. Сондай-ақ тәуелсіз интернет рейтинг агенттігі әлеуметтік желі арқылы сауалнама жүргізді. Сол кезде респонденттердің тек 2% Астана такси қызметін пайдаланатынын айтқан. Индрайвер 50, Яндекс 39 және 2% Максимге тиесілі. Оның өзі де тұтынушылар үшін балама қызмет түрлерімен таңдаулары бар екенін көрсетеді.